Ел жаңалықтарын оралайық. Қарағанды облысының Абай ауданында атаулы әлеуметтік көмекті қазір бар жоғы 15 отбасы алатын болса, бірінші шілдеден бастап олардың саны 300-ге жуықтай. Себебі елбасының тапсырмасына сәйкес көпбалалы аналарға берілетін көмектің шарттары өзгерді. Мәселен, алтын мен күміс алқаға және мүгедек балаларға берілетін жәрдемақы, шәкіртақы бұрын отбасының кірісі болып есептелсе, енді ол табыс көзі болып саналмайды. Осылайша қаншама адам әлеуметтік көмекке ілігіп отыр. Бұған қоса кәсіп ашамын деген аналарға қайтарымсыз гранттар үлестірілмек. Мемлекет тарапынан жасалып жатқан осы және басқа да жеңілдіктер жайлы халыққа жан-жақты түсіндіру үшін жылжымалы жұмыс тобы жолға шықты. Қазір мамандар ауданға қарасты 15 ауылды аралап, 10 мыңдай тұрғыны бар Топар кентіне жетті. Олар үйге кіріп, аналарға тұшымды ақпарат бермек. Қазіргі таңда 200 адам алса, бізде әлеуметтік көмекті келесі де 2000 адам алатын деп күтіп отырмыз. Енді сол адамдарды шақырып, келіңіздер, осындай оқу бар, бізде кәсіптік оқу болады. Және көпбалалы аналарға 500 мыңнан грант берейін деп жатыр ғой, қайтармайтын грант. Соны түсіндіріп, сосын өз жұмысын ашу үшін, кредит алу үшін соның бәрін жағдайын түсіндіріп жатырмыз.